Түркістан облысы полиция департаменті патрульдік полиция батальонының қызметкерлері күнделікті жол апатының алдын алу мақсатында трасса бойында патрульдейді. Осындай кезекті жұмыс нәтижесінде полицейлер Батыс Қытай Батыс Еуропа тас жолының 601 шақырымында күмән тудырған Honda Odyssey маркалы автокөлікті тоқтатқан. Тексеру барысында автокөліктің жүк салғышынан хош иісті есірткіге ұқсас заты бар 2 қапты тауып тәркілеген. Көлік жолаушысы қаптағы заттардың өзіне тиесілі екенін бірден жеткізген. Алынған заттай дәлелдемелер сараптамаға жіберіліп, қорытындыға сәйкес 40 келіге жуық кептірілген марихуана екені анықталған. Күдікті Жамбыл облысының тұрғыны болып шықты. Қазіргі уақытта есірткі заттарын заңсыз тасымалдау дерегі бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабы 3 бөлігімен есірткі психотроптық заттармен сот тектестермен өткізу мақсатынсыз заңсыз жұмыс істеу тіркелді. Ер адам қамауға алынды. Тергеу оқиғаның толық мән-жайын және есірткіні жеткізу арналарын анықтайтын болады. Патрульдеу барысында Түркістан облысының патрульдік полиция батальонының қызметкерлері Батыс Қытай Батыс Еуропа трассасының 601 шақырымында Honda Odyssey маркалы автокөлігін тоқтатты. Автокөліктің жүк салғышының тексеру кезінде есірткі затының 2 қапшығын тауып алып тәркіледі. Сараптамаға сәйкес жалпы салмағы 40 келіге жуық марихуана есірткісі болып шықты. Күдікті Жамбыл облысының тұрғыны бүгінгі таңда қамауда. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабымен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Оқиғаның толық мән-жайы анықталуда.